Қызылордалық Алтынай Каипова көремізден көмек сұрап дабыл қақты. Оның 32 жастағы ұлы 2023 жылы есірткі тасымалдады деген айыппен 11 жылға сотталған. Өздеріне өздері заң шығарып, сол әшін-әшін баланы соттап отыр. Бұл оқиға қалай басталды? Екінші бала зат әкеп береді. Сол видеоға түсіп қалды артынан. Соның істегенін сол менің балам істеді дейді. Менің балам сол күні уақытыда болған бірақ. Адамның түрін анықтауға бола ма осы жерде? Анықтай алмайдымын да. Дәлел бола алмаймын. Қараңыз, құзырлы орган дәл осы видеоға қарап, міне мынау Бағдат деп тұр ма? Иә. Масқара ғой мынау. 30-шы қыркүйек Бағдат қайда болған? Жұмыста уақытыда болған. Ол емес. Екі түрлі туфли байқадыңыздар ма? Мен сізге айтайын, жүрістерде бөлек қой бұлар. Дейсің бүгіп жүреді. Дейсің бүгіп жүреді менің балам. Қызылорда қаласынан Бағдаттың жұмыс орны қанша шақырым? 130 километр. 149. 149. Детализацияны қайтадан шығарыңыздаршы. Соңғы детализация 13-04 Сырдария ауданы Құмкөл Қызылорда тас жолы. Міне тұр ғой. Болды. Болды, осыны өзі жеткілікті болды. Балам заңсыз сотталды, кінәсіз түрмеде отыр. Қызылорда қаласынан хабарласқан көрерменіміз Алтынай Каипова шалағай тергеуші мен солақай соттың қиянатынан шаршадық дейді. Оның 32 жастағы ұлына ауыр айып тағылып, аудандық әрі апелляциялық соттың шешімімен 11 жылға сотталған. Бірақ жоғары сот екі инстанцияның да шешімін жоққа шығарыпты. Сонымен Алтынай Каипованың баласы жазықты ма? Тергеушілер қандай қателік жіберді? Көреміз. Я, балам, осы көремізге хабарлас. Мен ешқандай кінәм жоқ, қатысым жоқ бұл қылмысқа деп сүйдеп айтты балам. Еңірегенде етегі жасқа толған Алтынай Каипова түрмедегі ұлының өтінішін жеткізіп, тағдырына араша болуымызды сұрады. Оның 30 жастағы ұлы 2022 жылы есірткі тасымалдады деген аса ауыр айыппен ұсталып, 2023 жылы 11 жылға сотталған. Алайда Алтынай ана баласының кінәсіз екеніне сенімді. Мына бейне жазбадағы өткен бала артынан алған әдейі мына. Алға қарай жүрсе, ол алдына мына жерде камера тұр, сол камера бетін түсіру керек еді. Сол камераны, бейне жазбаны алмаған әдейі. Ол если істемейтін болса, ол тіркелу керек еді іске. Бағдат Каиповты соттауға негіз болған басты айғақ жалғыз бейне жазба осы. Мұнда сөмке асынған жігіттің жол жиегінде кетіп бара жатқанын байқауға болады. Тергеу деректерінде күдікті есірткіні таксидің жүк салғышына салған делінеді. Алайда шағымданушылар бұл мүлде басқа адам. Бағдат Каипов бұл кезде Қызылордадан 130 шақырым жерде жұмыста болған деп отыр. Шығармайды, бет алдына шығара бермейді ол деген айдала ғой, жолы да жаман. Ол жаңа ұқсатпен ғана шығарады бастық болсақ. Алтынай Каипованың айтқаны жоғары сотта еленген, ондағылар сотталушының қылмысы дәлелденбеген деп істі қайта облыстық соттың қарауына жіберді. Сонымен есірткімен бірге ұсталған тағы бір күдікті тергеуден қалай босап кеткен, оқиғаның куәгері көремізге қандай ақиқатты айтты. Тілшілеріміз ресми жауап талап етіп барғанда облыстық сот ғимаратын неге полиция жасағы қоршауға алды? Бүгін көреміз. Сонымен көреміздің студиясына баласы 11 жылға сотталып, алайда жоғары соттың шешімімен ісі қайта қаралған Бағдат Каиповтың анасы Алтынай Каипованы шақырамын. Алтынай ханым, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бұл бағдарламаға абақтыда жатқан ұлыңыздың өтінішімен келіп отырсыз ба? Иә. Жалпы қанша балаңыз бар? Төртеу. Бағдат соның? Екіншісі. Жасы нешеде еді? 32-де. Қанша жылдан бері ақиқатқа жете алмай жүрсіздер? Бір жарым жылдай болды. Екі жыл болып қалды осы, мен екі жыл болады, иә. Жұмыс істейтін еді ғой, Бағдат? Иә, транссервис. Кім болып жұмыс істейтін еді? Водитель, оператор тасиды. Жүргізуші, көлік тізгіндейді. Иә. Қанша жылдан бері сол қызметте? Сол жарты жылдай болып қалды. Алдында басқа жерлерде жұмыс істеді. Анау мынау қылықтар жоқ па еді? Жоқ. Жүргізуші болып жұмыс жасайтындар міндетті түрде наркологиялық сараптаманы өтіп тұрады жұмысқа кіргенде және шыққанда. Ондай кездерде ешқандай осы наркотиктің қалдықтары қаннан анықталған емес пе бұрын? Жоқ, жоқ, анықталған жоқ. Егер анықталған жағдайда ол жұмыста істей алмайтын еді ғой. Қабылданбайды ғой. Қабылданбайды, иә.
қылмыстық істің жай-жапсарын анықтамас бұрын біз Бағдат туралы сюжет әзірлеген едік. Көрерменге бізге түсінікті болсын. Экранға зер салыңыздар. Бағдат Қайыпов 1992 жылы өмірге келген. Содан бері Қызылордада тұрады. Бұрын істі болмаған, жауапкершілікке тартылмаған. Полиция ұстап әкетер күні қайтыс болған көршісінің жерлеу рәсіміне қатысып, қаралы үйге қолғабыс етіпті. Келгенде осы жерде болған су көзі. Бағдат, иә, көптің ішінде су көзде. Анау бетін жабатын кезінде қара қағазын жауып, жаңағындай сөйтіп тұрған түгін. Көршілері Бағдат Қайыповты қақ соқпен ісі жоқ, бір тоға жігіт, бауырмал жан деп сипаттады. Кішіпейіл бала, бауырмал бала, ондай бір енді бұқтап, жағы мас боп жүріп, темекшегіп, құлап атса, айтар едім, көш өзінен ғой деп ше, мен оған қимаймын ол баланы ше, ондай. Проживаю в этом доме уже с 90-го года, 34 года. Эту мальчика я знаю очень хорошо, очень добрый, уравновешенный, всегда помогает, если что нужно, попросишь его всегда. Помогает. Плохого я за ним ничего не замечала. И для меня это шок, когда я услышу, что его посадили, понимаете? Бағдаттың басына түскен жайттан есеңгіреп қалған жандардың бірі Қаныбек Үркімбаев пен Сейтжаппар Ақсақал. Олар да көршілеріне тағылған айыпқа сенбейді. Бірақ сіздер сенбейсіздер ма? Сенбейміз, сенбейміз. Мен өзім сенбеймін. Өйткені біз білеміз ғой, менде сол арамыз шамалы ғой, бір 5-6 жас, 7-8 жас екеуміз арамыз, енді сеземіз ғой. Бірақ ондай ешқандай бір қылығын байқаған жоқ. Заң жоқ қой, заңның бәрі бар емес пе? Өздерінің құдіреттері барлар, ана төбедегілер ше, сол өздеріне өздері заң шығарып, сол әшейін-әшейін баланы соттап отыр. Оның мүлтісасы не қажеті бар, өйтетін болса, бәрімізді алып кетіп соттасын бәріміз. Бұл оқиға қалай басталыпты? Осыны айтып беріңізші. Бұл 22-ші жылы 30-шы қыркүйекте басталды. Қызылорда қаласының автовокзалында Демесенов Мақсат деген отырады индрайвер астына қарай. Шамалдан кейін екінші бала зат әкеп береді. Сол видеоға түсіп қалады артынан, милициялар артынан алады. Соның істегенін сол менің балам істеді дейді. Менің балам сол күні вахтада болған бірақ. Жаңа екінші бала зат әкеп береді дедіңіз ғой? Иә, иә. Сол затты әкеп берген Бағдат дейме құзырлы орган? Иә. Сол ана артынан кетіп бара жатқан ұзын бала деп сол менің балам деп тұр ғой. Бейне кадрға түскен жер бар екен, таспа. Соны көріп алайықшы, құрметті сарапшылар, зер салыңыздаршы. Адамның түрін анықтауға бола ма осы жерден? Анықтай алмайдым да. Дәлел болады. Қараңыз, құзырлы орган дәл осы видеоға қарап, міне мынау Бағдат деп тұр ма? Иә, иә. Сөйткен ғой. Масқара ғой мынау. Біз видео көрдік. Видеода бір ер азамат сөмке асынып кетіп бара жатыр. Осы сөмкені қайда апарған? Таксиге. Жаңағы отырған Демесенов Мақсат деген бала отырды ғой, соған жаңағы шопырға апарып береді, шопырға. Демек мынау сөмке асынған жігіт шопырмен келісе ме, Мақсатпен келісе ме? Шопырмен келіседі. Не деп келіседі? Алдын ала звондайды екен, қашан жүресің деп. Сосын қазір жүрем төрттерде деген, сосын 5 минуттың арасында келіп әкеп салып кетіпті әрі қарай. 30-шы қыркүйек Қызылорда қаласы. Әдетте мұндағы такси жүргізушілері Әлихан Бөкейхан мен Жеңіс көшелерінің қиылысында тұрады. Осы жерден Астанаға қатынайды. Шанхай түсте сағат 13:00 шамасында Toyota Estima көлігімен жолаушыларды тасымалдап жүрген Нартай Тәженовке белгісіз адам хабарласады. Көпке созылмаған әңгіме дүкеннен соң күдікті такси жүргізушісінің сағат 16:00-де жолға шығатынын біліп, сол маңға барады. Кептірілген марихуана салынған сұр түсті сөмкені ештеңеден хабары жоқ Тәженовке береді. Сәлемдемені Астанаға жеткізу үшін 4000 теңге ұсынып, күтіп алатын адамның нөмірін береді де өзі кете барады. Ал сол көлікке 7 жолаушы отырады. Бірінің аты Мақсат. Ол 11 жылға сотталған Бағдаттың танысы. Осылайша адамдарға лық толған көлік үлкен жолға аттанады. Осы затты Астанаға апарып беріңіз деген. Иә. Кім күтіп алады екен? Ержан деген бала күтіп алады деген. Оның ана звондағандарын бір-бірін алмаған. Ох. Сөмке асынған жігіт? Иә. Жолға шықпастан бұрын? Иә. Таксиске хабарласқан ғой? Иә, иә. Қашан шығасыз деп? Ол міне пәленбай уақытта шығам деген. Онда мен сізді осы жерде күтемін деген. Сосын сөмкесін алып салған. Ол нөмір бар ма қазір сізде? Менде жоқ. Тергеушілерде бар ма ол нөмір? Тергеп тексермеген оны ешқайсысын. Таксисте ше. Таксисте тексермеген оның несін. Бірақ таксист сіздің балаңызды айта салған ба? Иә. Енді бізге шырылдаған ана хабарласқаннан кейін тілшіміз атқа қонып дереу Қызылордаға барды. Және ең бірінші іздеген адамы сол такси жүргізушісі. Есімі Нартай екен. Сюжет бар, экранға зер салыңыздар.
Сізге жігіт алып келді, сумканы салды да, сосын сізге ақысына не берді, қалай апарасыз деп айтты. 4000 теңге ақша берді. 4000 теңге салдым, ыздаш 1000 теңге голд бар ма дедім, голд жоқ деді. Сол 1000 теңгесі не болады дедім, айнақтан күтіп алатын адам өзі алады деді. Ол кетіп баратты. Сол мен тоқтар номерін берсей уақытта күтіп алатын дедім, ол ойланып ойлап номер берді маған. Мен оны менде неше тұрып сақтай беремін ғой, Астана, Назад, Астана неге сумкасы, заправкадан алынған деп. Сол кезде мен дұрыс сақтағанды, атын жазбай сақтап қойдым ба, әлде сорда тұрып маякті беріп қойдым ба, сөйттім да ол кісіге. Сонымен анаяққа не қылған кезде телефон скриншоттап бәрін көшіріп алды. Осы номерлер біреуіне, бірақ полициялар алды. Басқа номерлерді бәрі көтерді, бір номер ғана көтерілмейді сол кезде. Ол өшіп тұр телефон, көтерілмейді. 11 жылға бас бостандығынан айырылған Бағдат расымен жазықсыз ба? Көреміз тілшілері жасаған журналистік зерттеу барысында қандай жаңа деректер анықталды? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Айыбы болмаса да, абақтыда отыр. Қызылордалық Алтынай Каипова көремізден көмек сұрап дабыл қақты. Оның 32 жастағы ұлы 2023 жылы есірткі тасымалдады деген айыппен 11 жылға сотталған. Шағымданушы тарап тергеушілер басты күдіктіні босатып жіберді. Баламыз жұмыста жүргендей. Себебі Бағдаттың бұл іске қатысы барын дәлелдейтін тек бірақ видео көрінеді. Бірақ ол уақытта Бағдаттың қаланың басқа басында жүргені анықталыпты. Сонымен 32 жастағы жігітке шыққан үкім әділ ме, анықтауға талпынамыз. Біз Бағдаттың әпкесінде сұхбат алған болатынбыз. Бауыры үшін шырпыр болып жүр, өзінің де жағдайы оңай емес. Дәлел ретінде сюжет бар, экранға жер салыңыздар. Жұрттың бәріне көмектеседі. Кім Бағдат қандай десе, бәрі жақсы айтады. Тұрдың артында тұрғанда қорқам мен кәдімгідей, бір күн бір нәрсе істеп қоям ба осы бала өзіне. Иә, сот залына алып келеді ғой енді. Сол кезде көрген кезде жүрегім ауырады бауырымда. Толығырақ мән-жаймен танысу үшін Бағдаттың әпкесі Салтанат Каипованы студияға шақырамыз. Салтанат ханым, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, саламатсыздар. Жалпы осы іс басталғалы бері Бағдатпен жеке сөйлестіңіз бе? Сөйлестім. Ең алғаш қойған сұрағыңыз қандай болды? Сен бас деген сен емес пе? Не деді? Жоқ, мен емес деді. Ант су ішіп отыр ғой? Иә. Ал өзіңіз куәгерлік еткен такси жүргізушімен, яғни Нартай деген азаматпен сөйлестіңіз бе? Бетпе-бет сөйлескен жоқпын. Анасы сіз ше? Жоқ, сөйлескен жоқпыз. Нартай сол Бағдатты нұсқап отыр ма осы деп? Иә. Екі жауап берген ғой ол бала. Қалайша? Екі түрлі жауап берген. Алдында ана әкеген баланы сипаттаған, орта бойлы, қара бала, шашы қара, көзі қара деп. И соңында уже 4-ші томда менің баламның суретін бүйтіп көрсетіп қойған ғой 4 адам. Сөйтсем, мынау деп бүйтіп көрсетіп жатыр ғой. Сіздің балаңыздың суретін такси жүргізушісіне кім көрсеткен? Полиция ма? Полиция. Иә, көрсетіп алдына дайындаған шығар, білмеймін ғой. Менің балам бойы ұзын, сары бала. Ол полиция суретін қайдан алған Бағдаттың? Қылмыскер жаңа таксиде отырған баламен бірге түскен суреттері бар екен Астанада. Тоқтаңыз. Таксиде отырған, Нартаймен бірге отырған кім отырды? Демесенов Мақсат. Мақсат пен Бағдаттың қандай несі бар? Ауызбіршілігі бар. Мекенжайымыз екеуміздік, барлығымыздікі бірдей. Бір неде районда тұрамыз. Бір мектепте оқыған. Бағдаттан бір класс жоғары оқыған бала. Мақсат сол бір таксиге отырып Астанаға бармақшы бола ма? Иә. Yeah. Және сәйкестік пе білмеймін ғой, дәл сол көлікке Астанаға сөмкеге зат салып жіберген. Иә. Yeah. Мақсат пен Бағдат суретке түсетінде араласқан ба өмірде? Жерлесі болғасын енді Астанада көргесін. Бауырым танысқан ғой. Ал ана басында өзінің кистасы бар тұғын. Кімнің? Бағдаттың. Аха. Бағдат сол Астанаға барған кезде сол жерде кездесіп қалған Астанада. Бұрын осы уақыт жағдайға дейін. Иә. Yeah. Сол суретті алып соған не қып тұр ғой, сәйкестендіріп тұр. Енді сұрақ, Мақсат ауылдас болса, иә? Қандай жігіт еді ол? Бәрі айтады, нашар жігіт, кезінде істі болған деп естідік. Қандай баппен істі болыпты? Әлде немен істі болған? Нашаға қатысты. Соның қатысы бар. Қатысы. Сіздің бауырыңыз осы бір видео одан кейін такси жүргізушінің нұсқауымен істі болып отыр ма? Иә. Қайтадан такси жүргізушіне оралайық. Нартай Тәженовтің тағы бір сұхбаты бар екен. Толығырақ сюжетте. Сонымен тоқтап бірден оперлер келді. Сонымен оперлердің өзі мынаның ісі ау деді да, жаңағы Мақсаттың ісі ау деймін осының бәрі деп ше, соны телефондарын алып қойыңдаршы деп телефон бәрін алып қойды ғой.
галереясында толған жанадай, нашалар. Каспи клубта айтып атқан сөздерім осы қайттан сол. Каспи клубта аудармалар көп, 800 мыңдап, 700 мыңдап аударылған. Сол түнгі екінің кезінде телефоннан көрді қой сол кім екен. Қараңыз, сол күні түнің екінің кезінде Бағдат екенін уже полиция білді ме сонда? Сүгізді көрсетті ғой біз, телефон іште бармады, кімнің телефоны деп ше, мақсаттың телефоны деп, галереясына қарап отырып, нан ішінде барма көрсетеді. Сон отыр ғой дедім, шынба осы ма дейді, иә осы дедім. Міне, Нартай мен Мақсат Қызылордадан Астанаға шыға берісте ұсталады, иә? Сол кезде Мақсаттан үш телефон табылады екен, рас па? Иә. Және сим картасын лақтырып жіберді дедіңіз, осыны толық айтып қайдан білесіз? Ана істе бар ғой делада. Жазылған ба? Иә, иә. Сим картасын лақтырып жіберді деп па? Симкасын сындырып лақты жіберді, оны бізде оқығанбыз. Табылды деді. Ау? Сиденьенің астында табылды деді. Ана итті тексеріп атады ғой. Тексерген кезде ит келеді де Демесинов Мақсатқа үреді. Күдігі бар андай сезеді ғой. Ит сезеді ғой ит. Сосын сот сумкада андай Қытай сумкасы болады. Сол сумканың ішін қараса үш телефон и біреуінде сим картасы жоқ. Бар ана сол астын қараған кезде астында бір сим карта табылған. Сынық күйде. Сынық күйде. Оны тексермеген, соткілерін іштеңесіне қарамаған. Солайша жібере салған ба Мақсат? Жібере салған. Жоқ, Мақсат қалай сонда Бағдат қана күдікті болып қасында отырған адам? Сол итерген адам қалай күдікті болмайды? Жоқ, ол жерде водитель айтып тұр куә. Бұл затты, табылған затты алып келген Бағдат деп тұр. Мақсат бөлек. Ол бөлекке отырған. Таксиде отырған адам ғой. Ол бәшіде отырған адам. Енді маңызды сұрақ. Бірінші затты салған ба, әлде бірінші Мақсат отырған ба? Бірінші затты салған, содан кейін бар. Жоқ, бірінші Мақсат отырған. Мақсат таксиде отырған ба, Мақсат? Қараңыздар, міне, Нартай отыр, жолаушы ретінде Мақсат отыр. Сосын жаңағы бейтаныс адам келеді де, затты бере ме? Иә, иә. Шопырға беріп тастап кетеді. Сағат 17:05 шамасында Қызылорда Павлодар тас жолында кетіп бара жатқан Toyota Estima көлігін облыстық полиция департаменті қызметкерлері тоқтатып, тінтіп шығады. Жедел тергеу тобының ісшіл иті белгі беріп, сұр түсті сөмкенің ішінен аса ірі мөлшердегі есірткі заттарын табады. Ал жолаушыларды тінтігенде Мақсат есімді жолаушыдан үш ұялы телефон табылады, бірақ оның бірінде сим-карта болмаған. Кейін сынған бір сим-карта жолаушы отырған орындықтың астынан табылған. Тәжиновтың айтуынша, Мақсаттың телефонынан сотталған Бағдаттың суреті шыққан. Полиция қызметкерлеріне Нартай Тәжинов сөмке әкелген жігіт осы деген. Оның барлығы ұйымдасқан цеп болуы мүмкін ғой, иә? Сол бір затты бақылап апару үшін. Әрине, Мақсат бақылауға. Мен сізге айтайын, қазіргі кезде мына жасырын тергеу амалдары деген бар. Ұялы телефон арқылы қалай жүрді, соның бәрін қуалауға болады. Ана неменен? Картаменен, иә? Мына жерде ше, жаңағы таксист мырза өзі айтқан, бұл Бағдат деген, иә, келіп жаңа сөмкені тастап кеткен. Яғни полиция қызметкерлері осыны дәлелдеді. Соттап отыр, иә. Соңында. Негізі бұл жерде енді мен ойымша деп айтайын, енді субъективті пікірім ғой. Таксисті қорқытады негізінен, оперлардың жұмысын білесіз ғой. Өзің де басың кетіп қалса, соттап кетесің, анаған итере сал деген. Дұрыс айтасыз. Ол да мүмкін. Міне, енді бұл жаңағы Нартайға полиция сурет көрсетеді. Сол бір суретті Нартай өзінің бауырына жібере ме? Иә. Жаңағы водительмен қасындағы адамы екеу бауыр болып келеді екен де, екеуі Астанаға баратқан жолда уже бір біріне анау бір нәрсе машинаға бір нәрсе болып қалса көмектесуші қасында болған. Сюжет бар, көрейік. Сендер мүмкін қателесулерің мүмкін ба, мүмкін ұқсас адамды көрсетіп қойдыңдар ма? Жоқ, енді біз сол баламен, жаңағы баламен екеуі сөйлескен артеміне сотырса неғылған жоқ па, оқытқан жоқ па? Екеуінің сөйлескендерін, ана жұмыс баласы екеуі сөйлескендерін екеуі оқыды ғой. Кім оқыды? Судья оқыған жоқ па? Екеуі сөйлескендерін, неғылғандарын. Мақсат пен Бағдат екеуі сөйлескен ба? Иә, иә, иә. Қысқаша оның өткен жұмыс баласы ана машинаның ішінде болды ғой. Иә. Жұмыс баласы ше. Иә. Сол ішінде машинасы болды, анау проводящий болды. Анау әкеліп салды. Иә. Иә, жұмыс баласы бірақ машинаның ішінде болды ғой. Иә, жолдас баласы. Иә, жұмыс баласы машинаның ішінде болды. Енді оның бәрін сен қайдан білесің? Қайдан білгенде сол Нартайға бәрі айтылды. Нартай тұсаған жоқ па? Сол Бағдат деп көрсеткеннің біреуі сенсің ғой. Өзіңе сенімдісің ба сен? Е, сол Нартайдан сенімді ғой, Нартай екеуміз бірге өрдік. Ау. Нартай екеуміз бірге өрдік қой деймін, Нартай екеуміз бірге өрдік қой жаңағы бала. Бұл енді бауырының ойы. Қараңыздаршы,
екеуінің сөйлескен диалогын оқыды ғой дейді. Мақсат пен Бағдаттың сөйлескен хаты бар мекен? Жоқ, хаты жоқ шығандай. Демек бұл жала ғой, жалған ақпарат, е? Сотта айтылған жоқ па ол? Жоқ, айтылған. Ол үйткені негіз болып есептелінеді ғой? Кешіріңіздер, жаңа сіздер айттыңыздар, е? Таксистке жаңағы мына Бағдат сумкасын алып келмес бұрын хабарласты деп. Енді тергеуші осыны тексеру үшін жаңа Бағдаттың ұялы телефонын алады да таксистің номеріне хабарласқан ба, соны анықталған ба? Тексермеген, тексермеген оны. Айтып тұрмын ғой, Бағдат мына жерде кінәсі жоқ. Енді қараңыздар, ол ма? 4000 теңге беретін кезде негізі еңбекақы 3000 болған ғой. Сосын Нартай тұрып 1000 теңгені артық қой. Не істейін бұны деген кезде күтіп алатын адамға бересіз деген, е? Сосын күтіп алатын адам кім деген кезде міне нөмір деп нөмір берген. Сол нөмірді полиция тексерген бе? Тексермеген. Не дейсіз енді? Масқара ғой мынау дегенше. Салтанат ханым, бауырыңызды полиция қызметкерлері қай күні тұтқындады? Бұл іс болғаннан кейін 2 апта шамасында 21-ші қазанда 20 күннен кейін ұсталды. 30-шы қыркүйекте оқиға болады. 14-15 күннен кейін Бағдатты ұстап алып кетеді. Нені күткен полиция? Бағдат енді видеолардың бәрі өшірілу үшін күткен шығар. Сіздердің ойларыңыз? Иә. Оларға қандай смысл, пайда? Ол адамды тұтқындамай, екінші адамды алғаннан. Бұл өткені мына Мақсат деген бала, мен естігенім, бір қысым жасаған ғой, сол күні ұсталған екен. Ақсай полиция. Қысым жасаған? Ақсай полициясы Мақсатқа. Сөйткенде бұл барып бір баланың үйіне барып қысым жасап, салынып атқан үйін документін алып қояды. Мақсат. Сөйтіп. Мақсат деген ол? Таксиде отырған бала. Біз Мақсатты айыпты, Бағдатты айыпсыз деп санамаймыз. Біздің мақсат мынау тергеу процесі, зерттеу шикі ма, әлде барлығы лайықты болды ма деген сұраққа жауап алу. Тергеу толық жан-жақты объективті түрде жүргізілмегендігі анық көрініп тұр ғой. Ол Нартайдан мүмкін Нартайдың телефонын тексерген шығар. Нартайдың телефонын тексерген кезде Бағдаттың звондағандары айқындалса, осының өзі дәлел болып қаралады ғой. Сол күні Бағдат индрайверге звондайды негізінде оны жіберу үшін. Сандарымызда, бірақ істе ондай ақпарат жоқ мүлдем. Вот сол нәрсе жоқ қой, толық емес. Толық емес тергелген. Егер істе оның барлығы айқындалса, жоғарғы сот алдыңғы инстанцияны жоққа шығармайтын еді. Есірткі бойынша адамды ұстаған кезде күдіктінің қалтасын кеседі, тырнақтарын алады. Микрочастичный экспертиза соның бәрін істеді ма? Жоқ, жоқ. Оны 20 күннен кейін әйтеуір қолынан саусағынан қан алып тұр ғой. Үйтіп перчаткін тастап кеткен дейді, ол тастамау керек. Еще адвокат болу керек екен ғой сол кезде. Әрине. Қазір тағы да бір сұмдықтардың беті ашылады, дайын болыңыздар. Біз енді Мақсатты іздедік, ақыры Қызылордаға барғаннан кейін. Мақсат жақсы атты болса, бізге сұхбат берер дедік. Экранға жер салыңыздар. Тілшілеріміз Мақсат Демесіновті Қызылордадан көп іздеді. Оның тұратын аймағы белгілі болғанымен үйін табу қиынға түсті. Көшеден кездескен адамдардың көбі оны танымайтын болып шықты. Танимын дегендерінің өзі басқа адаммен шатастырды. Естігенді болып қой ол, жұмыста ғой. Қараңызшы, мынау бала ма? А, жоқ. Бар емес па? Мақсат бар ма? Не жөнінде? А? Не жөнінде? Мен журналист едім, Мақсат сізді көрген. Жоқ, Алматыда ғой. Әпкесі де, анасы да Мақсатқа қатысты сұхбат беруден бас тартты. Тіпті оның телефон нөмірін алып, өзімен тікелей сөйлессек деген өтінішімізді де қабылдамады. Ең бастысы Мақсат сол машинаның ішінде Мақсат болады. Сосын Мақсаттың үш қолында үш телефоны болады. Ол қылмыстық істе тіркелген. Мен ана деладан көрдім. Оның бәрін айтпай ақ, мен білмеймін ондай оқиғаны. В общем, білмеймін, оны айтпай ақ, үш телефон ұсталған, анау естіген емеспін. Оны келсе мына жаңағы әйел келіп айтпай ма, осындай жатырмын, мен сіз осындай хабарға беріп жатырмын. Не қылдайсыз деп. Сонда айтпай ма? Жоқ, енді оны мен сіз неге мына жаққа айтпайсыз деп біреуге біз айта алмаймыз. Мен де айта алмаймын ондай нәрсе. Анасы сөйлескісі келмей тұр ғой. Мына психологтар айтады ғой. Адам жаңағы жоқ ол анау мынау деп қолын бүйтіп тұратын болса, сөйлескісі келмейді деген белгі ғой ол. Е, Бағдаттың тағдырына түкірген бар деп тұр ғой болды. Бағдат Каиповтың қылмыс орын алған күні Қызылордадан 130 шақырым жердегі вахталық жұмысында болғанын рас па? Бұған қанша адам куәлік береді? Егер күдікті шынымен де қаладан алыс жерде болса, есірткіні таксиге салған адам кім? Жарнамадан соң жалғастырамыз.
11 жылға сотталған күдіктінің туыстары көремізден араша сұрады. Айтуларынша 32 жастағы жігіттің қылмысқа еш қатысы болмаған. Ауыр үкім шығарған аудандық және апелляциялық соттың шешімінің күшін жоғары сот жойды. Алайда күдіктінің ақталып шығуы әлі де екіталай. Эфирде көреміз, жалғастырайық. Полицияның қалай зерделегенін көрдіңіздер. Енді көреміздің зерттеуіне көшейік. Экранға зер салыңыздаршы. Ал полиция қара, қалай зерттеу керек екенін. Сөмке асынған жігіттің бейне кадрлары міне, мына камерадан алынған. Сәл қиыста орналасқандықтан тротуармен өткен адамның бет жүзі камераға ілінбеген. Ал такси жүргізушісі мына жанармай құю бекетінің маңында тұрған болуы керек. Егер күдікті адам көлікке сөмкесін салғаннан кейін кері бұрылса, осы камераға түсу керек. Демек ол ары кеткен болуы мүмкін. Ең бастысы, осы уақытта Алихан Бөкейхан мен Женіс көшелерінің қиылысында сергек камерасы тұр. Күдікті адам мына бағытқа қарай жүрмесе де, камераның көзіне ілігуі керек. Бірақ ондағы жазба жоқ. Қылмыстық істе бұл камераға қатысты ешқандай дерек тіркелмеген. 30-шы қыркүйек Бағдат қайда болған? Жұмыста уақытта болған. Оны растайтын куәгерлер бар ғой? Бар, бар, бар. Біз сіздер айтқаннан кейін Бағдаттың жұмыс орнына бардық. Бағдат расымен 30-шы қыркүйек осында жүрді ме деп. Экранға зер салыңыздар. Техника безопасности у нас есть. БД техника безопасности. Бізде техника қауіпсіздігі деген бар. Автобусқа кірерде барлығын түгендеп тізімге алады. Ол да Бағдатты көрген. Кадр бөлімнің меңгерушісі де мен де көрдім. Сот шақырды, біз айттық. Я көрдім, жұмыста болды дедік. 12 жарым мен бірдің шамасында мен оны нақты көрдім. Өйткені автобус келгенде мен жүргізушілерді қабылдап алып, көліктерін берем. Ол сол кезде болды. Қазір полиция айтады, ол бір мен үштің арасында болмады. Сол кезде таксимен Қызылордаға барып келді дейді. Мен бұл нұсқаны мүлде жоққа шығарам. Өйткені бізде екі бірдей тексеру пункті бар. Күзетшілер сізді әрі-бері жүргізіп қоймайды. Олар кім кірді, кім шықты, бәрін белгілеп отырады. Ол автобуспен кірді, бейне камерада жазбасы сақталды. Одан басқа ешбір бейне жазбада жоқ. Төбеде 4 камера тұр. Кешіріңіз, полиция айтқандай, таксимен барып келіп, жаяу кірді деген нұсқа ақылға сыймайды. Мүмкін емес. А как они говорят на такси туда-сюда и пешком зашел, этого не может быть. Бұл сұхбат беруші Бағдаттың бастығы Александр Потапов. По технике. Қанып отырсыздар. Одан кейін бізге бейнебақылау камерада бар деген кезде біз сол камераны да сұрадық. Және өзге де әріптестерінен сұхбат алдық. Экранға зер салыңыздар. 30-шы қыркүйек күні Бағдат Каипов Тұзкөл кен орнындағы тексеру бекетінен өткен. Бейне жазбадан байқалғандай, оның аяқ киімі алғашқы бейне кадрдағы жігіттің туфлиіне ұқсамайды. Ал адвокат Қуаныш Дүйсенбаев сол күні тексеру бекетінде болған қызметкерлерден жауап алған. Мысалы, механик Мұрат Жолдасов бейне жазбадағы адамды Бағдат Каиповке ұқсатады. Сіз бар сол өзің бейнесіңіз бе? Мадияр. Мадияр деген кісімен дұрыс да? Мұрат Жолдасовтың пікірін Мадияр Сәрсенбайұлы да қуаттаған. Бұл жерде не болып жатыр? Бұл жерге уақыты келеді автобуспен. Мына өтіп бара жатқан адам Каип Бағдат Алекұлы. Ойы жүрісі ұқсайды Бағдатқа. Сіз де тұрсыз ғой осы жерде? Енді қараңыздаршы. Қызылорда қаласынан Бағдаттың жұмыс орны қанша шақырым? 130 километр. Оқиға 30-шы қыркүйек қай уақытта болған? Сол бір жарымда. Бір жарымда. 130 шақырым жерді Бағдат жұмыста 2 сағат болмаған деді, жаңа. 2 сағатта барып келу мүмкін бе? Жоқ. Жол жаман. 130 шақырым жерді 2 сағатта. Бармайды. 4 сағат кетеді. Жоқ дегенде. Жолға байланысты. Егер 130-бен жүріп жүрсе, 1 сағатта барады. 1 сағат жол нашар болса, онда жол нашар болады. Жоқ, мына видеода тұр ғой сағаты, неше екенін мына видеода тұр сағат. Ол физически үлгермейді, ол машинада түсе сап. Жоқ, сонда Бағдат бірде шығып кеткен ба жұмыстан? Азанда 9-да. Жоқ, енді шығып кетпеген. Полиция енді іс 1:30-да болып отыр ғой. Демек 1:30-да жұмыстан шыққан деп полиция айтып отыр. Енді сол 1:30-ның уақытын көру керек те контрольді. Енді қарайық, детализация. Бағдаттың сол күні қайда болғанына қатысты телефонына жүргізілген детализация бар екен. Экранға зер салайық. 9:51 Қызылорда қаласы Әуелбек көшесі дейді. Бұл қай жер? Вокзал жақта. Вокзал жақ? Иә, шүді вокзал жақ. Вокзалда не істеп жүр? Автобусқа мініп кетпей ма вақтыға? Жұмысқа? Иә. 10:50 Қызылорда Әуелбек көшесі
әлі сол жерде. Сол жерде 11-5 Қорқыт Ата көшесі. Ол қай жақ? Сол неге бара автовокзалға қарай барады. Автобустың жолы шығар. 11-30 Қызылорда қаласы Қарауылтөбе ауылы Казристи то. Қаладан шығып кеткен жол, қаладан шығатын жолы. 12 беріңіздер тағы. Вақтыға баратын жолы ғой. 12-7 Қарауылтөбе ауылы дейді. Сол трассы. Шығып кетті ме уже Қызылордадан? Бірден 4 кетті Сырдария ауданы. Құмкөл Қызылорда. Сол жұмысы уже трассада. Жақындап қалды. Трассасы. 358 Сырдария ауданы Ақсай дейді месторождение. Сол несі өзінің жұмысына баратын жолы бұның бәрі. Жұмыс қай жер? Ақсай ма? Ақсайда, иә. Ақсай. Значит, ол 13:38-де Ақсайда болды ма, жұмыста болды ма? Жұмыста болды әрине. Жолда кетіп барады мына жолда. Жолда кетіп барады. Мына 13:04 пен 15:38-нің аралығында көрдіңіз бе промежуток қай жерде болған? Жолда кетіп барады ғой. Міне қараңыздар, дұрыс сұрақ қойды. 1 мен 4 13:04 пен 15:38 арасы. 2.5 сағат, иә? 2.5 сағат. Қайда болған 2.5 сағат? Трассада болған шығар. Трассада кетіп барады ғой енді автобуспен. Неше сағат жүреді ол? Білмеймін даже. Бір сағат. Мынау көп жүрген ғой, егер мынаған чертежге, сызбаға сенетін болсақ, мына кестеге. 4-5 сағаттық жол. 10:50-де шығып кетті дейік, мысалы үшін Қорқыт Ата деген 11-де шықты дейік. 2 сағат ау, по-моему. Ну, 11-де шыққан адам уже әлі 4 сағат. 4.5 сағатта жеткен ба ол? Жоқ, бұл телефоны ғой, ол түске дейін жетті ғой ояққа. Одан кейінгі телефоны ғой ары. Түске дейін қараңыз, 12-де әлі Қызылордада жүр ғой, қарауылда, төбеде. Жоқ, азанғы 9-да ол жұмысқа дайындалып шығып кетеді. Аха. Сол жағы ЖД вокзалдан автобусы жүреді. 11-де жүреді. Иә. Әне, оған дейін Қорқыт Ата көше деп тұр ғой. Барлығы жағы отдел кадрлар бар. Әуелбек көшесі ол вокзал. Иә. 11:05-де Қызылордадан шығып жатыр дедіңіз сіз. Иә, ана Қорқыт Ата деген сол жақтан шығатын жол. Жаңа жол жағы автовокзалға баратын жол. Хорошо, 11-де шығып кетті. Енді 3 сағат дегенде 12:01 уже жұмыста болу керек қой. 2 сағат өтті. Әлі Құмкөлде жүр ма? Құмкөл деген қай жер? Құмкөлге баратын жолының несі бұл? Жұмысына баратын жолдың жол ғой, 130 км Қызылордадан. Құрметті редакторлар, ең алғашқы сөмке асынған жігіттің видеосын беріңіздерші. Ол жерде уақыт бірнеше көрсетілген бе? Иә. Сол уақытпен салыстырайық та. Бірді көрсетіп тұр ма ол жерде де? Бірден өте ау деймін, иә. Бірден өте көрсетіп тұр ма? Уақыты қайда? Уақыты бар ма? Жоқ қой. Мынау тұр ғой уақыт. 1:49. 1:49. 13:49. 20 секунд. Детализацияны қайттан шығарыңыздаршы. Сол 1 мен 3-тің арасы болып тұр ғой 38. Міне, соңғы детализация 13:04 Сырдария ауданы Құмкөл Қызылорда тас жолы. Міне тұр ғой. Болды. Болды ғой, осының өзі жеткілікті. Бітті ғой. 3:38 Сырдария ауданы Ақсай. Не түсінікті? Жұмысына дейін алыс жол. Полиция осы бір уақытты назарға алып, дәлелге алып, істі болып отыр ма Бағдат? Иә. Сол ғой. Ол енді санды ма, әлде секем алатын дүние бар ма? Телепортация жасаған сияқты ғой. Руслан мырза, мынандай нәрседе Құмкөл Қызылорда деген жерден бағанағы заправка дейінгі арақашықтық жарты сағаттық жол ма? Жарты сағат. Жоқ. Одан көп па? Көп. Болды ғой. Онда одан көп болатын болса мүмкін емес, сәйкес келмейді. Неге? Өйткені бірден 4 өткен кезде ол сол жақта болып, одан кейін 35 минуттың арасында ол келе алмаса, демек ол адам емес. Қараңыздаршы, қазір көрермендер түсінбей қалуы мүмкін. Мына Құмкөл деген жол тұр ғой міне. Yeah. 13:04. Қаланың іші ме, әлде қаладан сыртта, қанша шақырым жер? Сыртта 130 км. 130 км. Енді 130 км-ге 35 минут адам бара алмайды ғой. Бара алмайды ғой. Қаза болса да. Бара алмайды. Гон ішіне машина болса да бара алмайды уже. Шумахер болса да. Yeah. Жоқ, бара алмайды. Енді неге осыны назарға алмаған құзырлы орган? Назар алғысы келмеген, өйткені ана жаңағы Бағдатты қамап тастады, статистиканы беріп қойды, олар күнде отчет беріп жатыр, ойбай мына қылмыс кетеді сотқа, міне бүйтеді деп. Бітті енді, бүйтіп отырған кезде мыналар шығады. Нақты болу үшін шешім осыған байланысты бүгінгі бағдарламаның түйіні. Міне 9:51 Қызылорда Әуелбеков, 10:50 Әуелбеков, 11:05 Қорқыт Ата көшесі, 11:30 Қарауылтөбе ауылы. Бұл трассада кетіп бара жатыр ғой осы кезде, иә? Қаладан шығып кетті. Қаладан шығып кетіп бара жатыр. Бірден 4 кеткен кезде Құмкөл Қызылорда тас жолында. Иә. Енді қараңыз, бағана индрайвер такси жүргізушісі қайда тұрды ең алғаш? Жанармай бекеті қай жерде ол? Қызылорданың өзінде ма? Иә, иә, автовокзалда. Орталығы. Иә. Сол орталыққа міне Құмкөлден, Құмкөл Қызылорда ол тас жол деп, тас жолдан қанша уақытта жетеді? Примерно 1,5-2 сағатта жетеді. Демек 1 мен 13:04-тегі адам
13:46-да ол жерде физически бола алмайды ғой. Физически бола алмайды. Просто мынандай нәрсені түсіндірейін. Бізде мысалы Шымкент Қызылорда тас жолы бар, иә? Бар ғой. Иә. Ол тас жол біздің ауылдан мысалы үшін 3-ақ минуттық жер. Сол үшін айтып отырмын. Бұл жол өз арнайы. Егер ол жолдан автовокзалдың ара қашықтығы жарты сағатта үлгере алмайды, иә? Сіздер сенімдісіздер ғой. Сенімдімін. Иә. Содан кейін мен екінші рет сұрап отырмын. 2 сағаттай. Жақсы. Сонымен енді бізде бірінші видео бар. Белгісіз адам сөмкемен кетіп бара жатқан. Және екінші видео бар. Бағдаттың жұмысқа кіріп бара жатқаны. Біз сол екі видеоны салыстырдық. Походкалары бойынша. Иә, қазір енді сіздерге көрсетейік. Айтыңыздаршы. Аяқтың кроссовка ақ. Жоқ, походкасынан ақ көрінеді. Капюшон шешпейді. Сонымен екінші мүмкіндік тағы да көрейікші. Ол емес. Екі түрлі туфли байқадыңыздар ма? Мен сізге айтайын, жүрістері де бөлек қой бұлар. Бүгіп жүреді мен бала. Иә, ана кісі еңкейіп жүреді, ана кісі уверенді. Сенімді. Қарасайшы анау деген бүйтіп. Сосын шашын қайыратын привычкасы бар ма еді? Мен балам қайырмайды. Өйткені мынау шашын қайырады, ол привычка қала алмайды да. Шашы қоңыр. Иә, ол поведенческий привычка, ол қалды. Походкасынан ақ көрініп тұр ғой. Походка ұқсамайды, иә, ұқсамайды. Енді осанка бар. Тұзкөл бақылау бекетіндегі бейне жазбадағы адамды сосын изоляторда бағдатпен салыстырған. Құрметті заңгерлер, психологтар, қараңыздар. Тұзкөл бақылау бекетінен алынған бейне жазбадағы адам Каиповпен салыстырылған. Бейне бақылау камерасына түскен адамның дене бітімі, жүріс тұрысы, бойы және киген киімі бойынша Каиповпен ортақ ұқсастықтары бар. Келесі габитологиялық сараптама сөмке асынған жігіт пен Бағдаттың ұқсастығы. Қараңыздар. Бақылау камерасы арқылы түсірілген бейнежазбаны тоқтатып қарау арқылы зерттегенде адамның қыры мен арқасы ғана көрінеді. Түрі бір адамға ғана тән ерекшеліктері байқалмайды. Тек ересек, бойы ортадан жоғары адамдарға тән ортақ белгілері бар. Сондықтан зерттеудің нәтижесі бойынша нақты осы адам не басқа деп айту мүмкін емес. Дұрыс айтты. Бұл дұрыс айтып тұр, иә? Дұрыс айтып тұр. Нақты бұл көрініп тұр ғой. Бағдат Амандосұлы. Жандос Ахмадиев деп айтылмайсың ғой видеоға қарап. Егер осы видео арқылы соттаған болса, ол өте қате. Күдіктіні қорғауы тиіс адвокат керісінше оған істі мойындай сал деп азғырғаны рас па? Бұл жөнінде абақтыдағы адам туыстарына қандай шындықты айтқан? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Кінәсізбін, көреміз, құтқарыңыздар. 11 жылға бас бостандығынан айырылған Бағдат Каипов редакциямыздан араша сұрайды. Сөзіне сенсек, ол Қызылордада есірткі тасымалдады деп айыпталған кезде қаладан 130 шақырым жерде болған. Мұны күдіктінің әріптестері де қуаттайды. Оның жұмыста болғанын айғақтайтын бейне жазбада табылған. Ендеше қиырдағы күдікті аз уақыттың ішінде Қызылордаға қалай келген? Бұл сұраққа облыстық сот қандай уәж айтады? Көреміз. Сіздерде осы 1,5 жылдың ішінде осы істе 2 адвокат ауысыпты, иә? Иә. Біріншісі кім еді? Даубалаев Мейірбек. Неге ауысты? Не себепті? Мен жалдадым ол кісіні. Мақсаттың несі деп тұр. Тым істемеді, тым істемеді. Ол кісімен сөйлестім, договорға отырдым, менен миллион сұрады. Сосын мен айттым, мен дәл қазір жағдайым жоқ, мен өйтіп бірден бере салатын. Өйткені мен ерекше бала асырап отқаннан кейін өзім емге барамын, баламды асыра не қылуға, жаңағы емдетуге. Екі бөліп беремін дедім. Хорошо деді. Міне, чек қой, ақыры беріпсіз ғой екі бөлі. Енді бауырым үшін берем ғой, не істеймін. Осы ақшаға татады ма еңбегі? Жоқ, дымдас деген. Миллион теңгені қайтарып берді ме? Жоқ, қайтарған жоқ. Сіз сұрадыңыз ба, талап еттіңіздер ме? Мен бардым. Ең болса 500 мыңын қайтар деп, мен басқа адвокат жалдаймын деп. Не деді? Берген жоқ. Яғни сіздің балаңызды қорғап жатқан қорғаушы не деп айтқан? Сен мойындай сал. Көп болса шамалы отырасың, шығасың деген. Молодец адвокат деген. Кімге айтқан? Бағдатқа айтқан. Сіз сол үшін 1 миллион теңге төледіңіз, иә? Иә. Жоғары сот қандай шешім шығарды? Бірінші, екінші сатыны бұзды. Танысайықшы, бізде бар екен. Экранға жер салыңыздар. Бағдат Алигұлы Каиповке қатысты Қызылорда облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының 17 мамыр 2023 жылғы үкімі мен Қызылорда облыстық сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының 2023 жылғы 8 тамыздағы қаулысының күші жойылсын.
қылмыстық іс апелляциялық сатыдағы сотқа жаңадан сот қарауына берілсін. Адвокат Дүйсенбаев пен қорғаушы Каипованың өтініш хаттары ішінара қанағаттандырылсын. Бірінші мен екінші сот инстанциясы Бағдатты кінәлі деп тапты. Бұдан кейін ата-ана жоғары сотқа шағымдан. Жоғары сот жерделеп отырып, мына іс қайта қаралсын деді. Біз енді сотқа бардық. Бірінші, екінші инстанция не себепті қайта қарауға кетті, дедік сотқа. Экранға зер салыңыздар. Қызылорда облыстық сотынан ресми жауап күтіп, астында отырған жарты сағаттың ішінде шұғыл эвакуация жарияланды. Себебі белгісіз, қазір сыртын полиция қоршап тұр, жедел жәрдем мен өрт сөндіру көлігі де осында. Тіпті автомат асынған арнайы жасақ өкілдерінде көруге болады. Ал сағат 11:00 шамасында облыстық соттың табалдырығын аттадық. Мамандар түсіру тобын тексеріп, мекеменің ішіне кіргізді. Біз кеше хат жаздық, Евразия телеарнасынан біледі, кіммен хабарласамыз. Хат жібергенбіз. Сот ғимараты керемет, іші сап салқын. Төрелігінің таразысына айналған үш бидің мүсіні де мекеменің мазмұнына жарасып тұр. Бірақ көп отыра алмадық. Соттың хатшысын күтіп тұрғанымызда дауыс ұлғайтқыш арқылы мынадай суық хабар тарады. Неге? Тып-тыныш кеңсе дереу абыр-сабырға айналды. Ал біз себебін білуге ұмтылдық. Іште жарық ұстат бар деп хабарлама келіскен ғой. Сіздерге ме? Иә, сіздерде шығып кеткен. Сіздерден көруге бола ма оны? Жоқ, ол белгісіз ғой. Есімізге түскен ғой. Кімге түскен? Сайтқа. Полицейлер сот қызметкерлерін артқы есіктен, ал бізді алдыңғы есіктен шығарып, ғимаратты оқшаулады. Бұл істі іштегілер сайтқа түскен ақпардан десе, полицейлер оқу жаттығу шарасы дейді. Қызылорда сотындағы оқу жаттығудың көреміздің сапарымен қабат келуін жай ғана сәйкестік шығар деп қабылдадық. Ал жаттығу біткеннен кейін қайта келгенімізде баспасөз қызметі екі парақ қағазды қолымызға ұстатты. Мысалы, мына іс біткен жоқ қой, іс бойынша емес, мына оған қатысты сұрақтар бар. Басқа сұр бәріне жауап берді. Ал сіз сұхбат сұрап тұрсыз ғой. Іс қаралып жатқандықтан енді оған заң бойынша даже біз не бере алмаймыз деп сізге түсіндіріп айтсын деп отыр. Облыстық сотқа жазған ресми сауалымызда жоғары сот бұзған шешімді шығарған судьяларға қандай да бір жауапкершілік қарастырылған ба дегенде сұрақ қойғанбыз. Жауап мынадай. Қазақстан Республикасы Конституциясының 77-ші бабына сәйкес, судья сот төрелігін іске асыру кезінде тәуелсіз және конституция мен заңға ғана бағынады. Сот төрелігін іске асыру жөніндегі соттың қызметіне қандай да болсын араласуға жол берілмейді және ол заң бойынша жауапкершілікке әкеліп соғады. Нақты істер бойынша судьялар есеп бермейді. Жоғарыда көрсетілгендердің негізінде Қазақстан Республикасының Конституциясын басшылыққа ала отырып, судьялар нақты істер бойынша есеп бермейтінін назарыңызға жеткізіп, сіздің сұранысыңыз бойынша сұхбат беру мүмкін еместігін хабарлаймыз. Алтынай ханым, Салтанат ханым, өздеріңіз көрдіңіздер. Неше күннен бері журналистер сіздермен етене жақын жұмыс істеп жатыр. Қызылордаға бір емес екі барып қайтты. Осы іс бітем дегенше, сіздердің мына көз жастарыңыз құрғайым дегенше, біз һәм сарапшылар, халық ең бастысы сіздермен бірге болады. Келістік қой. Біз енді өзіміздің журналистік зерттеу жүргіздік. Халық енді өз бағасын берер. Осы бағдарламаны полиция қызметкері және Бағдат Каиповтың ісін тергеп жатқан тергеуші көрсін. Көрсін де сабақ алсын. Біздің мақсатымыз біреуді ақтап, біреуді қаралау емес. Бастысы әрбір қылмыстық іс бүге шегесіне дейін зерттелуі керек. Сонда ғана шын айыптының бұғатын тұсы, жалтаратын жері қалмайды. Соттың шешіміне күдік күмән тумайды. Бір соттың үкімін келесі сот бұзбайды. Ал бұзылған екен, сот тергеуі енді барынша әділ жүруі керек. Бүгінге осы сіздермен болған Руслан Өтепбай. Ағайын, өте абай болыңыздар. Бағдарлама біткен соң кәсіпкер Айдана Сәрсенбек қызы шағымданушылармен көреміздің кеңесу бөлмесінде оңаша жолықты. Сотталушының әпкесі Салтанат пен оның баласының жағдайын білуге талпынды. Диагноз қой? СПРР, ОНР1, сосын гиперсаливациямыз бар. Бала жүреді өзі, иә, жүрекпен. Тек қана мен видеодан көрдім, бағана аузынан ғана жылы келеді. Ол жолы дефектолог жұмыс жасады ма? Массаж. Қанша үздіксіз жасалып жатыр ма? Или енді басталды ма? Енді осы іске дейін біраз жасалып жүрдік, емге де барып жүрдік. Қазір енді бұл Бағдаттың
Кәсіпкер әйел науқас баланың денсаулығына қатты алаңдаулы. Емдеу шаралары тоқтап қалмау керек деген ол Салтанат Каиповаға қаржылай көмек көрсетті. Істің бәрі ақталып, балам аман есен шықса екен, ақ қарасы шешіліп. Көреміз бағдарламасына көп-көп рахмет. Бағдат Каиповтың ісін қайта қарауға байланысты сот процестері енді басталады. Оған шағымданушылардың адвокаты мен заңгер Бағдат Амандосұлы да қатыспақ. Көреміз сотталушының ісін соңына дейін бақылайды.